Армысыздар ағайын, эфирде бірінші қараған телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков, бүгінгі жаналықтарымыздан көретіндеріңіз. Аймақ башысы Нұр ауданына ресми сапарымен барып қайтты. Нұрмұхамбет Әбдібеков ауданның тыныс-тіршілігімен танысты. Жыл басынан бері жоғарғы сот кеңесіне неде өзгерістер енгізілді? Болашақ судьяларға қандай талаптар қойылады? Если ранее, соответствии конституции, судьей может быть любой гражданин, достигший 25-летнего возраста, имеющий юридический, высшее юридическое образование, имеющий стаж юридический стаж более 3 лет, в настоящее время планка немного приходит. Облысымыз бойынша жалған кәсіпкерлікпен айналысқан үш топ құрықталған. Аталмыш ұйым мүшелері өз тараптарынан қылмыстық ұйым құрып, көлеңкелі кәсіппен айналысқан. Жұмыс сапарымен Нұр ауданының ат басын тіреген облыс әкімі өңірдің тыныс-тіршілігімен кеңінен танысты. Аймақтың негізгі күре тамыры ауыл шаруашылық, дақылдарын егу және асыл тұқымды мал өсіру болып табылады. Аудан көлемі бойынша биыл 35 мың гектар жерге түрлі дақылдар егу жоспарда бар. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков жұмыс сапары барысында әлеуметтік нысандарды да аралап шығып, мектеп бітірушілерге ақ жол тіледі. Облыс әкімі Нұр ауданындағы жұмыс сапарын Қайнар жауапкершілігі шектеулі серіктестігінен бастады. Мұнда асыл тұқымды ірі қара мал жайылымымен танысып, егіс науқанының өту барысын бақылады. Ұжым жұмысының негізгі бағыты ауыл шаруашылық дақылдары мен мал өсіру болып табылады. Ағымдағы жылы 35 мың гектардан астам жерге бидай, арпа және сұлы отырғызу көзделіп отыр. 2014 жылы шаруа қожалығы Әулиекөл асыл тұқымды ірі қара малды көбейтуші мәртебесіне ие болған. Мұндағы 1070 бас ірі қараның 700-ден астамы аналық. Әдейі осы Нұр ауданына келіп атырмыз. Өйткені Қарағанды өңірінің Нұр ауданының ауыл шаруашылық жағынан орны бөлек айтуға болады. Өйткені осында мына мал жағынан алсақ та, астық жағынан алсақ та, осында негізгі біздің ауыл шаруашылықтың негізін қалайтын жер. Нұрмұхамбет Әбдібековтің сапарындағы келесі нүкте Щербаков ауылы болды. Аймақ басшысы мұндағы әлеуметтік маңызды нысандардың жұмысымен танысты. Олардың қатарында сауықтыру орталығы, бассейн, мәдениет үйі, ауылдық дәрігерлік амбулатория мен орта мектеп бар. Жалпы білім беру мекемесінің соңғы қоңырау салтанатына қатысқан облыс әкімі түлектерді құттықтап, ұлттық бірыңғай тестілеуді табысты тапсыру және аман-есен жоғарғы оқу орнына түсуді тіледі. Болашақта осы мектепті бітіріп атқан жастардың арасынан мен ойлаймын, үлкен ғылымдар шығады деп. Бүкіл елімізге, бүкіл әлемге атын шығарып таныстыратын балаларымыз бар деп сенемін. Ал Отқайнар жауапкершілігі шектеулі серіктестігі болса, Қазақтың асыл тұқымды құйрықты қойларын өсірумен айналысады. Қазіргі таңда шаруашылықта қарқаралылық үлгідегі 11 мыңнан астам қой, 340 бас жылқы және 100-ге тарта ірі қара мал бар. Бұдан бөлек 120 мың гектар ауыл шаруашылық алқаптары бар. Биыл оның 3 мың гектарына дәнді дақылдар егілді. Есенді ауылында Нұрмұхамбет Әбдібеков почта, кітапхана, амбулаториялық орталық пен Құлан өтпес өзенінде салынып жатқан көпірдің құрылыс жұмыстарын да барып көрді. Облыс әкімінің жұмыс сапарындағы соңғы нүкте Баршын ауылы болды. Ауылдағы учаскелік аурухана полицияның бұрынғы тірек пункті мен орталық мектеп таралды. Ауыл тұрғындарымен кездесу өткізген Нұрмұхамбет Қанапияұлы тұрғындардың мәселелерін қарастырып, оны шешу жолдарын бірге талқылады. Меруерт Толкеева, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал сот төрағаларына қойылатын заң талаптары күшейтілді. Судьяларды тағайындайтын арнайы комиссиялар құрылып, олар өз жұмыстарына кірісіп те кеткен. Сот қызметкерлеріне қойылатын талаптар қандай? Олар қандай сынақтан өту керек? Осы және басқа да көптеген сұрақтар орталық коммуникациялар қызметінің брифингінде талқыланды. Қарағанды облыстық сотының төрағасы Мұсабеков Әлімбеков тілшілер қауымының түрлі сауалдарына жауап берді. Елбасының 5 институционалдық реформасының жоспарына жергілікті полиция қызметін құру және сот жүйесін реформалау туралы айтылған. Аталмыш реформаның екінші саласы заңның үстемдігін қамтамасыз етуге бағытталған. Осыған сәйкес судьялардың кәсіби біліктілігіне қойылатын талаптар қатары біршама артты. Ағымдағы жылдан бастап сот төрағалығына үміткерлер үш кезеңнен тұратын сынақ тапсыру қажет. Бірінші сынақта тест тапсырған мамандар екінші кезеңде психологиялық сынақтан өтіп, ауызша сұрақтарға жауап беру қажет. Оның үстіне заң қызметкерлерінің аталмыш сала бойынша
кем дегенде 10 жыл тәжірибесі болуы шарт. Бұрында да сот саласында біраз жұмыстар болған, болмады деп айтуға болмайды, бірақ кемшіліктер маман тағайындау барысында кемшіліктер орын алған, олар жоқтар мүмкін болуы да мүмкін. Өйткені түпкілікті бұл мәселені шешіліп қойды деп айтуға да болмайды, бірақ қателіктерді судьялар мамандығына судьялар ұсыну барысында кетіп қалатын кейбір қателіктерді болдырмау, азайту. Егер де қызметкер сот төрағалығына бірінші рет тағайындалған жағдайда бірінші жыл тағылымдамадан өтеді. Осы уақыт аралығында оның атқарған қызметі мен жұмысы талданып, жоғарғы сот кеңесінің қарауына жіберіледі. Судьялық қызметке біздің конституциямызға сәйкес 25 жастан өскен асқан азаматтар тағайындалуы мүмкін, және жоғары заң білім болса, тиісті еңбек өтелі болса заң саласында сол азаматтар тағайындалатын болады. Конституцияға өзгеріс енгізілмегендіктің салдарынан бәрібір кейбір қосымша талаптар қою арқылы бүгінгі күні 30 жастан төмен азаматтар судья болмайтын жағдай қалыптасты. Сот мамандарын дайындау үміткерді талқылайтын облыстық қоғамдық кеңесте қаралады. Білікті мамандарды іріктеу және оларды дұрыс таңдау мемлекеттің дамуының кепілі болмақ. Меруерт Талкеева, Инабат Ғабдулла, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды экономикалық университетіне 50 жыл. Мерейтойға орай білім беру сапасын арттыру мақсатында халықаралық оқу-әдістемелік конференция өтті. Екі күн бойы 4 секцияға бөлінген ғалымдар жұмыстарын баяндап, тәжірибелерімен бөлісті. Конференция жұмысында еліміздің және шетелдік мамандардың 200-ден астам ғылыми еңбектері таныстырылды. Дмитрий Стефанов конференцияның жылдағы қатысушыларының бірі. Болгариялық профессор Болгарияның білім деңгейінің көрсеткішімен Еуроодаққа кіру жолдары жайлы баяндама жасады. Тақырып өзекті. Мақсаты көпшіліктің арасында пікір сайыс тудырып, ахуалды экономикалық проблемаларды көтеру. Мен әр жыл сайын осы Қарағанды экономикалық университетінде дәріс оқимын. Әлбетте студенттерді қызықтыру мақсатында әртүрлі бағытта өткізуге тырысамын. Бұл жастардың сапалы білім алуына үлкен әсер беретіндей. Баяндамалар экономикалық, педагогикалық және методикалық тағы басқа да салалар бойынша оқылды. Қазақ тілі және Қазақстан мәдениеті кафедрасының меңгерушісі Клара Қабатаева осындай әдіс арқылы жастардың білімге деген құлшынысын арттырамыз дейді. Бұдан бөлек жылына бір рет өтетін конференция жұмысында шетелдік ғалымдармен тәжірибе алмасу шаралары да болады. Шетелдерде болып жатқан экономикалармен салыстырылып, бұның біздің жұртшылыққа және студенттерге осы біздің университеттің қабырғасында жұмыс істеп жүрген барлық оқытушы ғалымдарға берер үлкен әсері бар. Жиында әр елдің ғалымдары өз елдерінің даму жетістіктері мен өз еңбектерін ортаға салады. Осындай конференциялардың арқасында экономикалық дағдарыстан шығу жолдарын бірлесе талқылайды. Меруерт Балкеева, Дина Дәулетқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, бірінші Қарағанды арнасы қосулы болсын. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Қазбек би атындағы мамандандырылған ауданаралық сотта балқаштық алқабилер ақтап алған әнші жігіттің ісі қайта қарастырылатын болады. Сот төрағасының балқаштық әншіге қатысты үкімін апелляциялық сот жоққа шығарды. 14 жастағы Виктория Шевкунованың өліміне күдікті ретінде танылған Станислав Кимге қатысты сот ісі енді қайта жүретін болды. 23 мамыр күні алқабилер іріктеледі. Естеріңізге сала кетсе, қансыраған қыз өткен жылдың қарашасында Балқаштың орталық саябағынан табылған болатын. 14 жерінен пышақталған бойжеткен ауруханаға барар жолда жан тапсырды. Қылмысқа күдікті ретінде 20 жастағы Станислав Кимнің қолына кісен салынған. Өткені қансыраған қызға жедел жәрдем шақырған
куәгерлер сол жерден Станиславты көріпті. Алайда сотта күдікті Викториямен кездесуге келгенде қыздың қансырап жатқанын көріп, көмек беруге тырысқанын айтып ақталған. Оның үстіне пышақтан да Станиславтан басқа тағы екі адамның саусақ іздері табылды. Алқабилер осы дәйектерге сенсе керек, бірақ шешіммен жәбірленуші жақ пен прокурорлар келіскен жоқ. Жыл басынан бері облысымыз бойынша жалған кәсіпкерлікпен айналысқан үш қылмыстық топ құрықталған. Аталмыш ұйым мүшелері көлеңкелі кәсіппен айналысқан. Ұйымдасқан топ басшылары жалған фирмаларды есірткі мен ішімдікке тәуелді адамдардың атына рәсімдеп отырған. Тергеу барысында күдіктінің біреуі ұйымдасқан қылмыстық топтың мүшесі болып шықты. Өткен жылдармен салыстырғанда биыл облысымызда қылмыстық оқиғалар жиілеген. Қарағанды облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті қызметкерлерінің мәлімдеуінше жыл басынан бері 15 қылмыстық іс қозғалған. Мемлекетке келтірген шығын мөлшері 85 миллионды құраған. Белгілі топ алдымен кәсіпкерлікті рәсімдейді, қосымша құн салығын қояды. Бұл кәсіпорындар жұмыс істемеуі де мүмкін. Одан кейін олардың есепшоттарына қаржы аударыла бастайды. Бұдан кейін олар аталмыш кәсіпорында жұмыс істейтін мекеме ретінде көрсетілген қызмет түрі мен жеткізілген тауарға байланысты есептік шоттарды жазады. Сондай-ақ жалған мекемеде директордан басқа ешқандай да қызметкерлер жұмыс істемейді. 2014 жылы елбасы шағын және орта бизнес субъектілерін тексеруге арналған мораторий жариялаған. Алайда көлеңкелі экономика бойынша қылмыстық факт орын алса, құқық қорғау органдарының кәсіпкерді тексеруге құқығы бар. Мемлекет мораторий жариялағанмен қылмыскерлерге бос жүрсін деген мақсат қойған жоқ, дейді тергеуші Манат Серікқызы. Біздің экономикалық тергеу қызметінің қызметкерлері өз тараптарынан тексерістер жүргізеді. Сонымен қатар қаржы комитетімен анализ талдау арқылы бұл топтарға дейін көз жетіледі. Осы топтардың шын деңгейде қылмыспен айналысып жатқан. Сол ана талдауының арқасында және тағы жедел ақпарат арқылы тексерістер қызметкерлерінің тарапынан жүргізіледі. Қаламыздың тұрғындары көлеңкелі экономикалық қылмысқа жататын қандай да бір факт орын алса, 567-30 сенім телефонына хабарласа алады. Естеріңізге сала кетейік, аталмыш кәсіппен айналысқан азаматтар 12 жылға дейін бас бостандығынан айырылып, мүлкі тәркіленді. Меруерт Балкеева, Асыл Қайырқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды жолдарын әлеуметтік желіде күлкіге айналдыру әдетке айналды. Әкімдік жол жөндеушілерді қадағалауды ұмытып кеткен сияқты. Мәселен, республика даңғылында бұған дейін теп-тегіс асфальт болған. Алайда әкімдіктегілер 5 миллион теңгеден астам қаражатты сол жолды қайта жөндеуге ойланбай жұмсап жіберген. Қарағанды жолдарында онсыз да тегіс жолдың қадірін білгізетіндей ой-шұңқырлар жетіп жатыр, дейді кеңес мүшелері. Мы вчера по правой части проехали, вышли там, кто живет. Ну, для чего надо было ремонтировать порядка 517 миллионов тенге? Это прекрасная улица. Весь интернет смеется над вами. Что такое? Қаламыздың автомобиль жолдары сектордың меңгерушісі Рүстем Қожағапанов ащы сықақтың астында қалды. Қожағапановтың айтуынша, аймағымызда 510 шақырым жол жөнделмек, оған 38 миллиард 2 миллион теңге жұмсалады. Ал Қарағанды қаласына 3,5 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Мердігерлер жұмысына кірісіп кетті. Жылдағы дәстүр бойынша жөндеуге жабылған жолдар күзге дейін қолданыстан шығады. Мұстафин мен Пичигин көшелерін жолын жөндеу жалғасуда, құны 6 миллион 768 теңге, ара қашықтық 300 метр, мердігер Қазақ жолы компаниясы. Волгоданская көшесін жалпы құны 126 миллион теңге, 2 шақырымды жол, мердігер Ремиксер компаниясы. Мердігерлердің бәрі өз міндетіне алған жұмысты лайықты деңгейде атқара бермейді. Мысалы, адал инжиниринг өз ісіне адал болмай тұр. Компания вокзалдың айналасындағы жолдарды қайта жамаймын деп асфальт бетін ойып ойып тастаған. Алайда жолдағы ойықтар сол бетінде әлі жатыр. Олар бұған жазықсыз ауа райын кінәлап мүмкіндік бермеді, дейді. Кеңес өкілдерінің пікірінше, ол кездерде ешқандай жауын жаумаған. Келісім шарттағы көрсетілген талаптарды мүлтіксіз орындау мердігерлердің міндеті болу керек. Бөлінген тендерді орындай алмайсың ба, сау бол деу керек. Ұсыныс білдірушілер жетіп артылады. Асфальттің үстін ойып-ойып тастап кетеді. Бәрін рет-ретімен атқару керек қой. Халықты бұлай тектен-тек зардап шектіруге болмайды ғой.
Жауапсыз компаниялар жолдың бетін сылап сипап кеткенді инновация санайды. Алайда бұл жерде ешқандай ноу-хау көрінбейді. Мұндай ардан аттаған кәсіпкерлер біздің қаламыздан басқа ешқай жерде кездеспейді. Ал жол жөндеудегі көз алдау Қарағандыда дәстүрге айналып кеткен. Айналып келгенде қала тұрғындары мен жол қадірін білетін жүргізушілер ғана зардап шегіп қиналады. Жауапсыз әкімдік пен мердігерлердің кесірінен олардың автомобиль жөндеуге кететін қаржысы мен төлейтін салығы текке кетті деген сөз. Кроме того, значит, на заседание мы приглашали заместителя акима города Караганды. Значит, ни звонков, ничего, ни ответа, ни привета, то же самое. То есть, получается, значит, игнорирование. Шенеуніктер заң бұзған компанияларға айыппұл салынады деп ақталды. Дегенмен көпшіліктен жиналған арыз шағымдарға қарағанда көптеген мердігерлерде жұмыс істеу тәжірибесі жоққа тән екендігі анық байқалады. Сіздердің жасаған жолдарыңызға ел көптеп шағым түсіріп жатыр. Ол жерлерде апатты жағдай өте жоғары. Сіздерде тендер бөлгенде белгілі бір жүйе болу қажет. Мен оны көрмей тұрмын. Қоғамдық кеңес мүшелері жолдардан басқа әлеуметтік төлемдердің төленуі және үй хайуандарын белгілі орында ғана қыдыртуды да талқылады. Қарастырылған мәселенің барлығы жауапты орындарға жіберіледі. Әзірге жолға тірелген мәселелер сұраққа толы күйінде қалды. Купская, Гудермесская, Саты, Балдина, Космонавтов. Да там конь не валялся, а уже в мае, начале мая даже не закончит. Это второй вопрос. То есть какие должны быть? Расторгать и весь разговор с ними. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал діни ахуалдың күрделілігі облысымыздың Жезқазған, Сәтбаев, Теміртау мен Балқаш қалаларында сақталған. Аймағымызда дін саласы бойынша мамандардың жетіспеушілігі мен оларда даярлайтын жоғарғы оқу орындарының болмауы өзекті мәселелердің бірі болып отыр. Облысымыздағы Қарағанды мемлекеттік университетінде ғана дінтанушы мамандар даярланады. Аталмыш сала мамандардың тапшылығына төленетін еңбекақының төмендігі әсер етуде. Мирас қоғамдық кеңесі радикалды діни ағымдардың алдын алу шараларын қарастырды. Облыстық дін істері басқармасы басшысының мәліметінше, бүгінгі таңда облысымызда 312 діни бірлестік тіркелген. Аймақ бойынша 400-ден астам теологтар мен психологтар жұмыс атқарады. Облысымызда құрылған 456 адамнан тұратын өңір-өңірлерде олар жұмыстарын атқарып отыр қазіргі таңда. Мамандардың айтуынша, теріс ағымдардың өкілдеріне жастар алданып қалып жатады. Жүргізілген әлеуметтік зерттеу барысында аймағымыздың жеткіншектерінің 75%-ның дінге деген көзқарастарының дұрыстығы анықталған. Өзін өзі жұмыспен қамтылған және жұмыссыз жас азаматтар объективті себептерге байланысты қоғамда кереғар бағыттағы діни ұйымдардың ықпалына ұшырауы әбден мүмкін жастардың санатын құрайды. Сол себептен басқарма жас отан жастар қанатымен қаладағы ауыл жастары жұмыспен қамтамасыз ету бойынша кеңес орталығы жобасын жолға қойды. Аталмыш қордың мұрындық болуымен облысымызда алғаш рет дін және заман діни журналы шыққан. Жиынға қатысушылардың пікірінше, оқырман қауым тек қана арнайы діни баспаханалардан шығатын кітаптарға сену керек. Меруерт Балкеева, Асыл Қайырқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Егер де қандай да бір қызықты ақпараттарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42 06 49 телефонына қоңырау шалуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Амандықта жүздескенше.